Елордалықтардан жыр шашу. Петропавлда Қазақстанның халық артисі, күміс көмей әнші Роза Бағланованың 100 жылдық мерейтойына арналған кеш өтті. Қазақ деген халықтың еркесімін атты іс-шараны өңірімізге гастрольдік сапармен келген Қазақ концерт мемлекеттік ұйымының артистері ұйымдастырды. Астаналық таланттардың өнерін әріптесім Самал Жүнісова тамашалап қайтты. Сахна шымылдығын Астана сазы мемлекеттік фольклорлық ансамблі ашты. Талантты жастар ұлттық аспапта ойнап, көрерменге күйден шашу шашты. Келесі болып сахнаға Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері Ерлан Рысқали шықты. Ол сегіз серінің Гауһар тас әнін орындады. Биыл халық қаһарманы, Қазақ сахнасының бұлбұлы Роза Бағланованың 100 жылдық мерейтойы. Концертте Роза Тәжібайқызының кезінде шырқаған әндері орындалды. Кешке оның ізбасарлары мен көзін көрген жандар көп келген. Солардың бірі Ерлан Рысқали. Енді бұл әрине біздің Қазақтың маңдайына біткен әнші қызының атындағы концертке қатысу, ол біздің барлығымыз үшін үлкен бақыт. Мен ол кісіні талай рет көрдім, талай рет бірге ол кісімен сахналас болдым. Сапарлас болдым. Сондықтан бұл мен үшін бұл концерттің орны ерекше. Өткен 21 жылдан бастап осындай апамыздың 100 жылдығы келе жатқанын ескеріп, соған байланысты іс-шараларды іске асырған болатынбыз бірнеше. Солардың ішінен мен былай айтқан кезде бір жылға жуықтап қалды ғой, жарты жылдан асып кетті енді дайындығымыз. Бұл мақсатымыз әрине ең бірінші кезекте Роза апамыздың мерейлі мерекесін ел болып, жұрт болып, республикалық деңгейде тойлатсақ екен деген. Өткен жылы Елордадағы Қазақ концерт мемлекеттік концерттік ұйымына Роза Бағланованың есімі берілді. Терескей төрінде аталған ұйымның 30-ға жуық мүшесі өнер көрсетті. Республикалық көлем деңгейде бірінші Наурыз күні Нұрсұлтан қаласында бастау алған мерекелік концерт мінекей енді өңірлерде жалғасып өзінің бұқаралық сипатқа ие болып жатыр. Әлі де гастрольдік сапар жалғасын табады. Павлодар, Қарағанды қалаларында осы концерт өзінің көрермендерімен қауышады деген ойдамыз. Соңынан өшпес із қалдырған тарихи тұлғаның әндерін тыңдауға келген халықтың қарасы қалың. Өнерсүйер қауым ерекше дарынды жанның әндерін сағынып қалған екен. Сәулемай, Еркемай, бәрінен де сен сұлу. Тыңдарман қауым сүйікті әндерін әншілерге қосылып айтты. Концерт соңында өнер ұжымына облыс әкімінің атынан гүл шоғы тарту етілді. Концерт тамаша болды. Жақсы ғой, Қазақтың концерті баяғыдан көптен бері естімеген біраз музыканы естідік. Сондай керемет жақсы әсерде болдық, әндерін бірге айтып отырдық, сондай кереметтей жақсы дем алдық. Самал Жүнісова, Азамат Баймұқан, муниципалдық телеарна.